Әлемнің авиациялық компаниялары таяу шығыс елдерінің үстінен өтетін бағыттарын өзгертіп жатыр. Бүгін Малайзия, Сингапур, Австралия ұшақтары Иранда айналып өту туралы шешім қабылдады. Қайта кетсек, Тегеранның Имам Хомейни халықаралық әуежайы маңында украиналық Боинг 737 құлап, 176 адам мерт болды. Құрбан болғандардың арасында Иран елінің 82, Канаданың 63, Украинаның 11, Швецияның 10 азаматы бар. Сонымен қатар Ауғанстан, Ұлыбритания, Германия азаматтарда мерт болды. Ұшақтың екі қара жәшігі де табылды. Болжам бойынша Тегеранан Киевке аттанған лайнер моторы өртеніп апатқа ұшырады. Дегенмен қайғылы жағдайдың нақты себебі әзірге белгісіз. Тергеу жалғасып жатыр.